Елімізде сібір жараса ауруы 2024 жылдың соңғы 10 айында өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда екі есе төмендеді. Жыл басынан аурудың бұл түрімен барлығы 17 жағдай тіркеліп отыр. Сібір жарасы бұл ауыл шаруашылығы жануарларына және жабайы аңдарға сондай-ақ адамдарға әсер ететін аса қауіпті инфекциялық ауру. Бұл көбінесе ауру ағымымен өтеді және өлімге әкелуі мүмкін. Инфекция ауру жануарлармен олардың етімен және мал өнімдерімен сондай-ақ топырақ арқылы байланыс болған кезде туындайды. Аурудың инкубациялық кезеңі бірнеше сағатта 14 күнге дейін, бірақ көбінесе симптомдар инфекциядан кейін 3-6 күннен кейін пайда болады. Оларға жалпы әлсіздік, жоғары температура, лимфа түйіндерінің ісінуі және жүрек соғының жоғарылауы жатады. Инфекция жануарларға күтім жасау, сою, ет өңдеу кезінде сондай-ақ мал шаруашылығы өнімдерімен тері, мех бұйымдары, жүн қалшықтармен жұмыс істеген кезде болуы мүмкін.